Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз? Міне, бүгін октябрьдің бірі. Осы контейнерлерді, осы көліктерді тапсырыс берген адамдарға бірінші алғыс айтам. Алдын ала, біз енді ер азамат болған соң, көлікті қатты жақсы көреміз. Әркімнің өзінің мықты шабатын аттары сияқты, әркім өзінің жақсы көретін жаңағы жүйрек ат, 3:5, 2:5, 2 куб деген сияқты өз әркім шамасына келгенде жылқыларды жаңағыдай осындай көліктерді алып жатқанда өте қуаныштымын. Міне көліктердің бәрі келді бізде. Анау сонау өзеннен бастап, жаңа өзеннен бастап Ақтау, бер жағы Қызылордаға Айоник, Кентау, Алматыға Авалон, Карнивал, Алматыға, Жетісайға, бер жағы Ташкентке жақын Шымкент, тағы да Шымкентке. Рахмет сіздерге, рахмет осындай сенім атқарып сақтап, осындай көлік мінгендеріңізге лайықсыздар. Сіздерге өте разымын. Өйткені енді бізде көп адамдар жаңағы комментарда жазады, Инстаграмда, Ютубта. Енді қазақтың баласы көтерілмегенде енді басқа кім көтерілсін? Мен шынымды айтайын, осы Кореядан осы YouTube-ты бастап жүрген кезде, бірінші кезде даже пуштарт не екен, мынау без ключевой доступ не екенін білмейтін. Шынын айтайын, міне осындай жағдайға жетіп отырмын. Өзім қайта-қайта істей беріп, кім не десе де қарамай. Міне осындай шикарный көліктерді алып келіп, осы егелеріне аманаттарын тапсырып беріп жатырмын. Өздеріңіз көргендегіндей. Енді сіздер де осындай болам десеңіздер, сол үшін диваннан тұрып ерінбей сіздің қолыңыздан келетінін мен білем. Просто бізде өз-өзімізді алдаймыз, жалқаулық өз-өзімізді алдаймыз. Мен ондай істей алмаймын деп. Мен вообще қарапайым адам тұғым. Мен вообще бұндай нәрсені білмейтінмін. Шынын айтайын. Бірақ әрекетке берекетін береді екен. Берекет жасасаңыздар болады бар нәрсе. Ол мен көзім жетеді. Мен өзім осы видеоны тікелей өзіміздің қазақ мұсылман жігіттерге мен айтып жатқаным. Сосын барып жаңағы көп адам маған осындай күлген, мазақ қылған сол кісілерге рахмет. Өйткені сол кісілердің арқасында мен осындай болдым. Өйткені сол намысыма тырысып осы көліктерді жеткізем, осындай дәрежеге жетем деген сол кісілерге рахмет бірінші орында. Сосын жаңағы бізде енді қазір Қытайдың арасында осындай ұзағынан болып жатыр, бәрінде де сондай. Бізде енді өтірік сөйлемейміз, көліктерді жаңағы қай жерге келе жатқан бәрін айтуға тырысамыз, бірақ бәрі біздің қолымызда емес. Арада үш жерден өткен соң сабыр қылу керек, бірақ аманаттың бәрі міне келіп жатыр. Бәріңізге рахмет айтам, осының егелеріне бәрін көріп шығыңыздар. Қызылордаға бізге міне бірінші біздің будущиеміз дегенде келешегіміз электрокар Айоник. Қызылордалықтарға сәлем. Сіздерде тапсырыс беріңіздер, ұялмаңыздар, қорықпаңыздар, жазыңыздар комментарға, сөйлеңіздер. Тағы да бір айтар кетерім сөздерім бар жаңағы осы жиналып қалған. Өйткені жаңағы мен басында бастап жүрген кезде жаңа айттым ғой, мен даже без ключевой доступ екенін не екенін білмеген. Сонда көп адам айтқан еді, мынау мынандай, мынау мынандай, мынау мынандай деп. Сол көмек берген адамдарға да рахмет. Өзімде осындай опыт жинап, қазір осындай жағдайға жетіп, осындай керемет көліктерді қазаққа әкеп беріп жатырмын. Енді су ішіп жүрген жерге түкірме дейді ғой, колодезьге жаңа орысшада андай. Сол сияқты мен өзімнің еліме, өзімнің қазағыма мен қызмет қыламын. Сосын менің қасымда істеген жігіттер бар көп Кореяда. Мен де сондай жұмыс жасағам, олар да сондай жұмыс жасаған. Мен соларға көрсетіп, қазір екінің бірі Инстаграмда машина тасып жүр. Осыны, ал оның алдында ондай бізде болмаған, только бірінші орында мен айтайын, ол бәріне мойындайды. Ондай Инстаграммен бүйтіп жүргізген, бірақ алып келіп жатқан, олар қалай бұлай қазіргі 21-ші ғасырдағы интернетке, осы интернеттен рекламаны жүргізетін ондай жасамаған. Иә, жасамаған. Олар бірақ алып келіп жатты. Мен бірінші осы интернетке шығам. Өйткені Украинаға да, Америкаға да, дүние жүзіне көліктерді сол интернет арқылы сатып жатқан мен көзім жетті. Соң неге біздің Қазақстанға осындай нәрсе істемеске деп, осы нәрсені жаңағындай түк білмесем де
өзім қазір сол видеоларды көрсем, күлем, десетіне күлетін нәрсе, мазақтайтын нәрсе. Дұрыс, сіздердің сол мазақпен мен осындай жағдайға жеттім. Қазіргі айтып атқан сол, міне біздің Инстаграмда көп жігіттер көздері ашылып, көріп, істеп, бір-бірінен сұрап, мен үйреткен көп жігіт бар. Соларда міне үйреніп, істеп жатыр, маған ол конкурент басқа ондай нәрсені ойламаймын, істесін, тапсын ақша, әрекетін қылсын. Бірге болайық. Давайте өздеріңіз менің осы сөздеріме жақсы-жақсы комментармен, жақсы-жақсы осы видеоны көп жаққа таралуына себеп болыңыздар. Басқа кісілерде сіз алмасаңыз да басқа кісілер көлік алсын. Ардақтағын. Сау-саламат болыңыздар. Медина Групп сіздермен бірге.